Мен Асимгүл Мұхит қызы, Азаттықтың Нұрсұлтандағы тілшісі. Өмір қызық, өйткені тура осыдан 30 жыл бұрын мен дәл қазіргідей Астанада тұрғам. Бірақ Қазақстанның емес, Монголия астанасы Улан-Батырда. 1991 жыл Монголия қазақтары Қазақстанға көше бар. Мыңдаған адам туып өскен жерін, үйренген ортасын, қалыпты өмірін тастап кете бар. Сол үдере көшкендердің арасында менің отбасым да бар еді. Бір қыс-қыстағаннан кейін біздің үй осы 40 жылдық ауылына көшіп келді. Дәл сол кезде мына менің артымда тұрған екі пәтерлі баспана салынып жатқан. Дөңнің басында қой бағып қалу. Қаншалықты өзіңізге? Ауыр болған жоқ па? Дәл қой бағып қалам деп ойлағам жоқ. Кең дала, таза ауа.